Биыл Костанай облысындағы мектеп пен колледждердің 50%-ке жуығы компьютерлерін жаңартады. Бұл мақсатқа жергілікті қазынадан 1,5 миллиард теңге бөлінді. Жаңа модельді техникалық құралдар оқушыларға заманауи оқу бағдарламаларын меңгеруге, танымдық көзқарастарын кеңейтуге септігін тигізбек. Бұдан бөлек, жыл аяғына дейін облыстағы шалғай ауылдардың барлық білім ордаларына кең жолақты интернет жеткізіледі. Мичурин ауылының орта мектебінде биыл қос мереке. Білім ошағы алдағы оқу жылын жаңартылған кейпінде қарсы алғалы тұр. Ғимаратта көптен күткен жөндеу жұмыстары басталды. Оған қоса материалдық база да жаңартылып отыр. Оқу ордасы қуатты 30 дана компьютермен жабдықталды. Осы жаңа компьютерлер бойынша менің ойым, олар енді өздері балалар өз программаларын жасап, сол арқылы қазір дами бастайды. Жаңа модельді компьютерлерге әсіресе ұстаздар қауымы дән риза. Гүлнар Молдажанованың осы мектепте еңбек етіп жатқанына 8 жылдан асты. Бұдан былай оқу процесінде еш қиындықтар туындамайтынына сенімді. Міндетті түрде пайдаланатын сайттарымыз күнделік кезі өте көп уақыт алатында. Ескі компьютерлердің сондай қиындықтары болды. Жаңа компьютерлерде біздің күнделік кезет сайты, сонымен қатар білімленд сайтына біз уақытты үнемдеп тез кіре аламыз. Облыс мектептер үшін 6000-дай компьютер сатып алынды. Осылайша кеңсе техникалардың жетіспеушілігі былтырға қарағанда 2 есе жойылды. Соның ішінде мынау көп жаңағы мегабитті, 4 мегабиттен жоғары жылдамдық болу керек. Алыс орналасқан елді мекендер бар, аудандар бар, соларға қазір біз мемлекеттік жекешілік әріптестік шеңберінде басқа да бағдарламалар бойынша қазір жүргізіп жатырмыз жұмысты. Қазір облыстағы 90 елді мекен жоғары жылдамдықты интернетке зәру, оларда жыл соңына дейін ғаламтор желісіне қосылады. Данияр Султан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.